Akş ekonomikası kuldurap barat. Her bir üçüncü Amerikalıktın pikiri osıgan sayat. Sağolnamağa qatıskandardın 70% Biden akımşılığının inflyasyonun tijeu bağıtındağı hareketine köngülder tolmaytın aytkan. Menşikti tilşimiz Jalgas Sadıbekulu tırgındardın oyun tıngdap kördü. Bol Virginia şatındağı ülken sauda orındarının bir adette adam ayağı üzülmeydin. Bırak sonu kezde satıp oluşlar sanı kurt azaydı. Kirgin jürtün özü kerek jarağın bay akşa kos-kostap alıp jatkan jok. You know, the basics like eggs. Азык-түлүк багасы катты көтөрүлдү. Жумуртка менен сүт сыякта карапайым нерселерден анык байкайсыз. Көкөнүстөрдүн 1 фунту 3-4 доллардан кем эмес. Бул сумдук кой. Заттар кымбат тапкана койгон жок. Көлөмдөрү да кичирейди. Бурун салмагы 12 унция болсо, азыр 10 унция. Ягъни бизге бага өзгермеген секилди көрсөтүп алдауга тырысат. Биз кызыбыз экөөбүз гана турабыз. Аптасына азык-түлүккө шамамен 135 доллар жумсасак, энди 200ге дейин өстү. Сондуктан кибер заттардан бас тарттык. Элде жана алемде үлкен дагдарыс болуп жатыр. Аны еңсеруу оңайга сокпай жатканын билебиз. İnflasyonun 40 yılda olmağın dengege jetuü ekonomikanın barlıq tarmağına kere eser etti. Äsiresе kızmet salasına ülken soqqı boldı. Hello. Hello. Jane? Yes. Yeah, this is Aman calling from Castec phone repair service. Your phone is ready. Telefon jöndeytin şağın dükkeni var Amangeldin qaramağında buğan deyin 2 kömekşisi boldı. Qazir birneşe jumısı özü qatar atqaruğa mäjbur. Sebebi burunğıday kezekke turatın klient joq. Adamdar telefondar toluq jaramsız bolıp qalmayınça көмекке жүгінбейтін болған. Кезінде бір клиент болатын. Ол кезінде мына экранына сызық түсіп қалса, немесе біраз сызылып қалса, мына ұнамай тұрмаған мынаны істеп берші дейді. А енді ондай клиенттер жоқ бізде. Енді басымызды көтермей-ақ жұмыс жасайтын едік қой. Клиент келеді, біз 2 адам, 3 адам ремонт жасап отырамыз, біреу сатып отырады. А қазір көріп отқаныңыздай жалғыз өзім барлығын қабылдаймын, телефонға да жауап беремін. Маркетингте де өзім істеймін. Инфляцияны Украинадағы соғыс тіпті ушықтырып жіберді. Байденнің мұны Путин салығы деп Ресей басшысын айыптап жүрген де содан. Десе де қымбатшылық АҚШ президенті мен парламенттің қос палатасында қадағалап отырған демократиялық партия үшін саяси қауіпті болып тұр. Өйткені бұл қарашада өтетін конгресс сайлауында электораттың таңдауына әсер етуі мүмкін. Жалғас Сәдібекұлы, Вашингтон.